Жаңалықтар қызметі өз жұмысын жалғастырады, жарияшы Дастан Мүрсәлім. Қасым Жомарт Тоқаев Украина президентімен телефон арқылы сөйлесті. Мемлекет басшылары екі ел арасындағы гуманитарлық, сауда-экономикалық байланысты нығайту мәселесін талқылады. Владимир Зеленский Қазақстанның гуманитарлық көмек үшін алғысын білдірді. Сондай-ақ таяуда Давоста 80-нен астам елдің өкілдері қатысқан бейбітшілік формуласы атты кездесудің қорытындысы және Швейцарияда өтетін кезекті жаһандық саммитке дайындық барысы жөнінде жан-жақты мәлімет берді. Телефон арқылы сөйлесуге Украина тарапы бастамашылық етті. Еуразиялық кеңістікте технологиялық шешімдермен алмасу үшін цифрлық платформа құру қажет. Digital Алматы форумының пленарлық отырысында үкімет басшысы Әлихан Смайлов осындай ұсыныс жасады. Бұл экономикалық одаққа мүше елдердің кәсіпкерлері мен зерттеушілеріне соңғы технологияларға қол жеткізуге мүмкіндік береді. Жиында талқыланған осы және өзге де мәселелер жөнінде Қуандық Танабас айтып береді. Құлақ түрейік. Digital Алматы форумы аясында Қазақстан, Ресей, Беларусия және Өзбекстан елдердің үкімет басшылары еліміздің ноу-хау жетістіктерімен танысты. Көрмеде 300-ден астам қазақстандық және шетелдік IT компаниялардың және цифрландыру саласындағы мемлекеттік органдардың жобалары ұсынылған. Пленарлық отырыста Әлихан Смайылов цифрландыру қазақстандықтардың өміріне елеулі өзгеріс әкелгенін айтты. Қазір елімізде мемлекеттік қызметтердің 90% электронды форматта, 6000-нан астам адам IT саласында жұмыс істейді. Ал 5G байланысын қазірдің өзінде еліміздің 20 қаласында 2 миллионнан астам адам пайдаланады. Жасанды интеллектіні мемлекеттік қызметтер саласында интеграциялау стратегиялық міндет. Қазақстанның бұл бағытта тәжірибесі бар. Жасанды интеллектті қолданудың сәтті мысалдарының бірі Cerebr A медициналық платформасы. Ол сандық технологияны пайдалана отырып, инсультті жылдам диагностикалауға мүмкіндік береді. Өткен жылы Қазақстанда сәтті іске қосылғаннан кейін жоба Өзбекстан нарығына да шықты. Ал бүгінде ұжым оны басқа елдерде де іске қосуға дайын. Цифрландырудың игілігін Өзбекстан да көріп отыр. Ел премьері үкіметтің IT технологиялардың дамуына ерекше қолдау көрсетіп отырғандығын айтты. Кедендік 370 рәсімдерді цифрландырудың арқасында кедендік бекеттерден өткізу уақыты 3 сағаттан бірнеше минутқа дейін қысқарды. Сондай-ақ мемлекеттік органдар арасындағы электронды байланыс жүйесі жетілдірілуде. Соның арқасында 35 миллион құжат электронды түрде берілді. Электронды үкімет жүйесіне жасанды интеллектіні енгізу жұмыстары қолға алынған. Еуразиялық экономикалық одақтың интеграцияланған ақпараттық жүйесін құрудың маңызы жоғары. Ресей Федерациясы үкіметінің төрағасы Михаил Мишустин осылай деді. Дегенмен әрбір ел цифрландыруда тәуелсіз әрі дара саясат ұстануы тиіс. Ол үшін отандық IT технологиялардың көкжиегін кеңейтуге басымдық берілу керек. Цифрландыру саласына салғырт қараған мемлекет басқа елдерге ақпараттық, саяси, экономикалық тұрғыда тәуелді болады. Осы ретте жаһандық трендтерді ескеруіміз қажет. Басысы, цифрлық саладағы кәсіпорындарды жергіліктендіру, отандық өндірушілер мен өнімдерге қолдау таныту. Мемлекет сонда ғана экономиканың дамуына, бизнестің өркендеуіне кепілдік жасай алады. Қазақстан Еуразиялық экономикалық одақтағы әріптестерінің бастамаларын қолдауға қашан да әзір. Еліміз цифрлық әлемде жаңа жібек жолының негізгі қатысушысы болуға ниетті. Көршілерімізбен бірлесе отырып, біз Каспий теңізінің түбімен оптикалық байланыс бағытын іске асыруды жоспарлап отырмыз. Және Парсы шығанағы елдерімен оптикалық байланысты орнату нұсқаларын қарастырып жатырмыз. Жасанды интеллектің де жетістігін кеңінен пайдалану қажет. Қазақстан аймақ елдерін бұл салада бірлесіп зерттеулер жүргізуге шақырды. Деректерді өңдеу мен талдау үшін ортақ қажетті инфрақұрылым құру жолында күш біріктіру керек. Біз технологиялық шешімдермен, патенттермен және инновациялық идеялармен алмасу үшін цифрлық платформа құруды ұсынамыз. Бұл біздің өзара іс-қимылымызды жақсартып, өңіріміздегі кәсіпкерлер мен зерттеушілерге соңғы технологияларға қол жеткізуге мүмкіндік береді. Пленарлық отырыстан кейін Қазақстан, Беларусь, Ресей және Өзбекстан үкіметтердің басшылары Digital Алматы Эверт сыйлығымен марапаттау рәсіміне қатысты. Қуандық Танабас 24 кейзет. Еуразиялық экономикалық одақтың интеграцияланған ақпараттық жүйесін дамыту маңызды. Бұл мәселе Алматыда өткен Еуразиялық үкіметаралық кеңестің кеңейтілген құрамдағы отырысының күн тәртібінде қаралды. Жиынға Армения, Беларусь, Қазақстан және Ресей Федерациясы үкімет басшылары мен Еуразиялық экономикалық комиссия алқасының төрағасы Бақытжан Сағынтаев қатысты. Тақырыпты әріптесім жалғастырады.
Бүгінгі таңда Еуразиялық экономикалық одақ 190 миллион халқы бар. 2,7 триллион доллар жалпы ішкі өнімі бар. Серпінді дамып келе жатқан интеграциялық бірлестік. Одаққа мүше мемлекеттер арасындағы өзара сауда 2015 жылдан 2022 жылға дейін екі есе өсіп 85 миллиард долларға жетті. Знаковым событием прошедшего года стало. Өткен жылғы маңызды оқиға Еуразиялық экономикалық жол декларациясының қабылдануы болды. Бұл құжат Еуразиялық кеңістіктегі алдағы 5 жылға арналған интеграциялық процестердің негізгі бағыттарын айқындайды. Декларацияны іске асыру біздің экономикаларымыздың дамуы үшін жағдай жасауға мүмкіндік береді. Нақты экономикалық жобаларды іске асыру үшін барынша күш салу қажет. Бүгінгі кеңеске Қырғызстанның үкімет жетекшісі Ақылбек Жапаров қатыса алмады. Бішкектегі жылу электр станциясындағы апатқа байланысты ол шұғыл еліне ұшып кетті. Оның орнына Қырғызстанның министрлер кабинеті төрағасының бірінші орынбасары Адылбек Қасымалиев қатысты. Айта кетейік, биыл Еуразиялық экономикалық одаққа Армения мемлекеті төрағалық етуде. Қаңтар айынан бастап одаққа төрағалық ету функциясы Арменияға берілді. Біз интеграцияны одан әрі дамыту үшін Армения мемлекет ұсынған басымдықтарды мұқият зерделедік. Олар көп жағынан Ресей мемлекетінің ұстанымына сәйкес келеді. Біздің еліміз оларды жүзеге асыру үшін жан-жақты қолдау көрсетуге дайын. Еуразиялық экономикалық одақтың интеграцияланған ақпараттық жүйесі мүше мемлекеттер арасында ақпарат алмасу процестерін автоматтандыруға мүмкіндік береді. Бұл өз кезегінде тығыз экономикалық ынтымақтастыққа жол ашады. Цифровизация всегда находится в фокусе. Цифрландыру әрқашан біздің назарымызда. 2023 жылдың қорытындысына назар аударсақ, цифрлық процестердің динамикалық үрдісі байқалады. Ақпаратты қорғаудың криптографиялық құралдарын бірлесіп әзірлеу жалғасуда. Бұл біз үшін маңызды. Кеңес отырысында бұдан өзге экономикалық одақ аясында электронды коммерцияны ілгерілету үшін қолайлы жағдайлар жасау, одаққа мүше елдердің темір жолдарының интеграциялық өзара іс-қимыл мәселелері қаралды. Еуразиялық экономикалық кеңестің келесі отырысы мамыр айында Беларусьте өтеді. Гүлжан Көленқызы, Радик Жақыпов, 24 кезет, Алматы. Қазақстан, Өзбекстан және Қырғызстан су энергетикалық саладағы ынтымақтастығын жалғастырады. Соған сай үш жақты келісімдерді уақытылы әрі тиісті деңгейде орындауға екпін жасалып отыр. Ташкентте Орталық Азия елдерінің құзырлы ведомство жетекшілері кездесіп, осындай мәміле жасасты. Еліміз атынан ресми делегацияны энергетика министрі Алмасадам Сәтқалиев бастап барды. Келіссөз нәтижесін Өзбекстандағы тілшіміз Рауан Мыңбаевтан білейік. Жыл сайын ақпан айында кездесетін үш елдің энергетика министрлері бірінші кезекте су саласындағы мәселелерді қаузайды. Себебі вегетациялық кезеңде сырдың төменгі ағысына барынша мол тіршілік нәрін жіберу міндеті тұр. Бұл жоспарда тек Тоқтағұл қоймасы орындай алады. Қырғыз тарапы оның жұмыс режимін Қазақстан мен Өзбекстанның маусымдық қажеттілігіне сай реттеп отыр. Есесіне Айырғалпақта ағайынға электр қуатының тұрақты тасымалы мен транзиті қамтамасыз етілген. Қазір қазақстандық мамандар халықаралық келісімдердің талапқа сай орындалып жатқанын айтады. Былтыр Қазақстан 42-90 айлар аралығында Қырғызстанға жеткізуі тиіс болған электр энергияның жоспарын 108%-ға орындады. Міндеттемеге сай еліміз Қырғыз тарапына 42-тен сәуірдің соңына дейін 1,5 миллиард киловатт-сағат электр энергиясын жеткізуі керек. Бүгінде 42 қаңтар аралығында межелі көлемнің 96%-ын қамтып үлгердік. Енді ақпан наурызда жетіспей қалған 4% бөлігін жабуды көздеп отырмыз. Үш жақты кездесуде су қоймаларының қазіргі ахуалы да сараланды. Қырғыз тарапы Тоқтағұлда тіршілік нәрі қалыпты нормада екенін атап өтті. Болжам бойынша көктем және жаз айларында дарияға мол су жіберілуге тиіс. Биыл елімізден Қырғызстанға қанша киловатт электр энергиясының жеткізілетіні де мәлім болды. Жаңа келісім бойынша көрсеткіш 1,6 миллиардты құрамақ. Обсуждаются вопросы прохождения осенне-зимнего. Басқосу барысында күзгі қысқы кезеңдердегі энергетикалық жүйелерге түсетін жоғары жүктеме, жаңа су электр станцияларын салу, Орталық Азия елдерінің энергетикалық жүйелерін дамыту мәселелері талқыланды. Оның нәтижесі бойынша бірнеше маңызды шешімдер қабылданды. Атап айтқанда, апатты жағдайлар туындай қалғанда өзара ынтымақтастыққа көмек көрсету және ол үшін резервтік көздерді жасақтау тетіктері пысықталды. Энергетика саласындағы ынтымақтастық су және электр қуатын алмасумен ғана шектеліп қалмайды. Бұл жолғы жиынға Қырғызстанның энергетика министрі Бішкектегі апатқа байланысты қатыса алмады. Сондықтан тараптар көп ұзамай тағы бір мәрте бас қосып, жаңа су электр станцияларын салу тақырыбын қозғайтын болады. Рауан Мыңбаев, 24 кезет, Өзбекстаннан. Бішкекте жылу электр орталығында жарылыс болып, қазандықтардың бірі істен шықты. Оқиға салдарынан мыңдаған адам жылусыз қалды. Зардап шеккендер де бар. Қырғызстан төтенше жағдай министрі Боубек Әжікеевтің сөзінше, апат қасақана жасалған болуы да мүмкін. Мән-жайды әріптесім айтады.
Жылу электр торабындағы оқиға түнгі сағат 3-4 шамасында тіркелді. 14 қазандықтың бірі жарылып, 5 адам зардап шекті. Оның үшеуін әр түрлі дәрежеде күйік шалып, дереу ауруханаға жеткізілген. Қазір реанимацияда. Дәрігерлердің айтуынша, екеуінің жағдайы нашар. Тағы бірі өте ауыр халде. Жарылыстың қалай болғаны әзірге белгісіз. Тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жарылыстың қалай болғаны туралы екі нұсқа бар. Қауіпсіздік комитеті төрағасының айтуынша, апат алдын ала жоспарланған болуы мүмкін. Өйткені түнгі 3-4 шамасында бірнеше рет қатты дыбыс шықты. Әрине, біз техникалық кедергілерді де жоққа шығара алмаймыз. Жарылыс болған маңда тасқынды болдырмау үшін алдын алу жұмыстары жүргізілуде. Оқиға кезінде 4 қазандық жарықсыз қалған. Тұрғындарды жылумен қамтамасыз ету үшін мамандар бүгін кешке дейін желіні қалыпқа келтіруді жоспарлап отыр. Өйткені пәтерлерде температура төмендеп кеткен. Сынап бағанасы түнде минус 9-ға дейін түссе, жағдайдың ушығатын түрі бар. Көпқабатты тұрғын үйлердің 66%-ында, яғни 2493 үйде жылу жоқ, ал 400-ден астам пәтерде ыстық су өшкен. Қазір қалада мектептердің барлығы уақытша жабылып онлайн режимге көшті. Министрлік қосымша жылыту пунктілерін жабдықтауға әзір. Ал энергетиктерге пәтерлерді үздіксіз электр қуатымен қамтамасыз ету тапсырылды. Билік жылу қазандығын қалыпқа келтіру жұмыстары бір жетіге дейін созылады деп мәлімдеді. Әзірге орталық жұмысын апаттық жағдайда жалғастыра береді. Ал энергетиктер болса, тұрғын үйлерде жарықты сөндірмеуге уәде берді. Әсия Нұрлыбаева, Бақыт Жермашев, 24KZ, Бішкек, Қырғызстан. Флоридада ұшақ апатқа ұшырап, тұрғын үй ауласына қарай құлаған, салдарынан 3 адам көз жұмды. Құрбандардың бірі әуе кемесі бортында, қалған екеуі оқиға орнында жан тәсілім етті. Тағы бірнеше үйде от тұтанған. Өрт сөндірушілер дереу жалынды ауыздықтап үлгерді. Мамандардың сөзінше, апатқа техникалық ақау себеп. Ұшақтың радиолокациялық сигналы жоғалып, ұшқыш тізгінге ие бола алмай қалған. Қазір тұрғындар үйлерінен қауіпсіз жерге көшіріліп жатыр. Тергеу жұмыстары басталды. Енді өзімізге оралайық. Шығыс Қазақстан облысында көшкін болуы ықтимал 100-ден астам қауіпті аймақ анықталды. Қазір мамандар тау басындағы қардың қалыңдығын өлшеуге кірісті. Қазселденқорғау мекемесінің бақылаушылары Ридер маңындағы Иванов жотасына көтерілді. Үлкен мұздарды жарып, қардың құрамын зерттеді. Ылғалдың деңгейін тексеріп, еру мерзімін белгіледі. Өткен айда өңірде қар көп жауды. Синоптиктер ақпан айында да ақұлпа қалың түседі деп болжап отыр. В нашем видении 34 қар бөлгегіш біздің құзырымызға қарайды. Қар көшкіні қаупі бар 6 учаскеде тұр. Учаскелер жергілікті маңызы бар жолдары мен шаңғы курорттарына таяу орналасқан. Ал Марқакөлде енді 1-2 күнде табиғи сипаттағы төтенше жағдай режимі жойылады. Өйткені ақұлпаның астында қалған ең соңғы ауылға жол ашылды. Бір апта бойы мұнда тоқтаусыз қар жауған еді. Салдарынан бірнеше елді мекенге апаратын жол жабылып, қатынас қиындаған еді. Өлкеде қазір жағдай тұрақтала бастады. Қаңтарда Марқакөлге қар қалың түсті. Апта бойы жауған ақұлпа жолды басып, тірлік қиындады. Қатынас тоқтады. Малда жанда омбылап қалды. Жол тазалау қызметі жан таласа жұмысқа кіріскенмен үскіріп дес бермеді. Қар қалың, аяз қатты. Әр жолды 5-6 қайтара тазалап өтпесе түк шықпайды. Сондықтан ауыр техника әрең шыдайды. Облыстағы салалық құрылымда аяқтан тік тұрды. Төтенше жағдай жарияланды. Азық түлік таратып, науқастарды ауруханаға апару үшін тікұшақпен жол талғамайтын көлік жұмылдыруға тура келді. Ұранқай ауылының фельдшері Жанна Күдекова соқыршек болған баланы 1,5 сағаттық жердегі аудан орталығына апара алмай әбден қиналыпты. 1,5 сағат жолды біз 16 сағат жүріп бардық. Боранда машина жүрмейді, трактор бізді сүйреп, әйтеуір военныйлар көмектерін көрсетіп, кетештерін жіберіп, бізді сонымен алып кетті. Қыс қиындығын ауыл аймақтағы жұрт жұмыла көтерді. Жастар да қарап отырмады. Дәрі-дәрмекке мұқтаж жандарға қажетін тауып, оны шаңғымен жеткізді. Өйткені өмірі арнайы препаратқа қарап тұрған адамдар үшін әр сәт санаулы еді. Мәселен, эпилепсиялық синдромы бар адамның дәрісі таусыла бастаған. Ол сондықтан әр түйір дәріні үнемдепті. Алайда ондай диагнозы бар науқас үшін дәрі-дәрмекті уақытылы әрі толық қабылдау керек. Сол себепті біз жарты күн ішінде қажетті препаратты тауып, оны жеткізіп бердік. Жолды қардан аршу жұмысы тәуліктік режимде ұйымдастырылды. 9 қаңтардан бері Марқакөлде 5 бірдей ауыл қар құрсауында қалған болатын. Ең алдымен Ұранхай және Бұғымейіс ауылдарына апаратын жол аршылды.
Одан кейін төс қайың мен шанағатыға апаратын бағыт тазартылды. Енді мінекей ең соңғы балықты бұлақ ауылы қалды. Қазір күн түн демей осы ауылға жолды ашу үшін мамандар жұмыс істеп жатыр. Тау құясы көп өлкеде осылай уақытқа қарамай жұмыс істеуге тура келеді дейді мамандар. Әділхан Мұхамедиевтің осы жерде жүргеніне 2 апта болды. Отбасын әсіресе немерелерін әбден сағынып, талайда ауылдағы ағайын жолсыз жатқанда қайтып кетуге дәтім бармайды дейді ол. Себе жоқ, сотқы жоқ, балашағаны несін білмейміз. Енді күні бойы сағат 2-3-ке дейін шаршағанша істейміз, содан кейін демаламыз, таңертең 7-те тұрамыз, трактор өшпейді, осылай тұрады, өшірмейміз. Аяз қатты. Аяз қатты болып тұр, иә. Аяз қатты болып тұр. Бұл мен енді ел үшін, халық үшін жатпай жұмыс істеп жатырмыз осылай. 6 күн жауды тоқтамай. 6 күн жауды, артынан қатты боран соқты. Одан кейін тағы да 2 күн жауды қар. Урухайкадағы метеостанцияның мәліметі бойынша 134 сантиметр қар жауды. Осы 6 суткада. Түнді мен Қарқұрсауындағы соңғы ауылға жол ашылды. Демек енді аз күнде аудандағы төтенше жағдай режимінің күші жойылады. Алайда мамандар босаңсуға әлі ерте дейді, өйткені біздің жақта қыс ұзақ. Эльмир Ахметов, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан, 24 кезет. 23 қаңтардағы жер сілкінісінен кейін Алматыдағы 200-ге жуық ғимараттың қабырғасына сыза түсті. Бұл туралы қала әкімінің орынбасары Асқар Әмірин мәлімдеді. Аудандық әкімдіктердің жанынан құрылған комиссия ол нысандардың барлығын аралап шықты. Мамандардың айтуынша, қабырғалардағы жеңіл жарықшақтар ғимараттың беріктігіне әсер етпейді, адам өміріне қауіп төндірмейді. Ағымдағы жөндеу арқылы қалпына келтіруге болады, дейді Асқар Әмірин. Жуық арада Қазақ құрылыс және сәулет ғылыми зерттеу және жобалау институтының мамандары бүлінген ғимараттың барлығына сараптама жасап, ресми қорытындысын жариялайды. Барлық жеке көпқабатты тұрғын үй кешендеріндегі сызат пен жарықшақ жеке қаражат есебінен жөнделеді. Ал қаланың әлеуметтік инфрақұрылымына кіретін ғимараттарға бекітілген тәртіп бойынша бірінші кезекте қаражат бөлінеді. Сол қаражатқа ағымдағы немесе күрделі жөндеу жұмыстары жасалады. Отбасылық жанжалға қатысты құзырлы органдарға 99 мың өтініш түскен. Түркістанда өткен бақытты шаңырақ кемел болашақ атты республикалық форумда осындай дерек айтылды. Бұл былтыр өңірде анықталған олқылық. Отбасындағы тұрмыстық зорлық-зомбылық ананы жасытып, баланы жасқаншақ етеді. Оның алдын алу үшін қандай шаралар қабылданып жатыр, нәтижесі бар ма, әріптесім айтып береді. Күні кеше осы жерде құлан балдарым отырып, қоясыз бабам дейді. Дағдарыс орталығына орналастырылған мына келіншек Түркістан қаласының тұрғыны. 5 баланың анасы күйеуінен қорлық көргенін айтады. Үнемі ішіп келіп таяққа жығып отырған. Бірнеше ай бұрын ажырасқан. Күйеуін полиция есепке алыпты. Тұрғаннан кейін, мама, сен 9 минут 10 минут есін жоғалттың ғой. Қызым әкесін жақсы көреді. Бірақ осында иттігінен мама папама бармаймын деп. Түркістан облысында осында 2 орталық бар. Жауаптылар енді дағдарыс орталығын әр ауданнан ашуды жоспарлап отыр. Себебі отбасында қорлық көрген жандардың баратын жері басатын тауы қалмаған. Тек өткен жылдың өзінде полицияға отбасындағы жанжалға қатысты 2866 шағым түскен. Тұрмыстық зорлық-зомбылықтың құрбандарының 86.7% әйелдер, 4.4% балалар. 8.9% ер азаматтар. Құзырлы орган басшылары олардың себептері де әртүрлі екенін айтады. Әйелдерге қатысты да салған зорлық-зомбылықтың 85% некедегі немесе ажырасқан күйеулерінен, 15.1% туыстардан жәбір көргендер. Отбасындағы құқықбұзушылықтың 31% мәсхәлде туындаған жанжал салдарынан, 37% кемсіту немесе қызғаныш салдарынан, 19.2% әлеуметтік жағдайға байланысты, 20% басқа да себептерден туындаған. Құқық бұзушына жәбірленушілердің арызынсыз жасалу фактісі бойынша жауапқа тартуға мүмкіндік берді. Ал Қазақстан Республикасындағы бала құқықтары жөніндегі уәкіл Динара Закиеваның жеткізген ақпараты тіпті ауыр. Өткен бір жылдың ішінде елімізде отбасындағы жанжалдың салдарынан 69 әйел мен 7 бала қаза тапқан. Одан бөлек 2452 балаға қарсы қылмыс жасалған. Осыған орай мемлекет басшысының тапсырмасымен әйелдер құқығы және бала қауіпсіздігіне қатысты заң жобасы әзірленіп, ондағы 2 бағыт бойынша түзетулер енгізілген. Біріншіден отбасыларға балаларға көмек көрсететін инфрақұрылым құру бойынша және балаларға қарсы жасалған қылмыстарға жазаны қатаңдату
бойынша түзетулер көзделген. Қоғамда агрессияға және зорлық-зомбылыққа нөлдік төзімділікті дамытуымыз керек. Осы бағытта әр қайсымыздың рөліміз өте маңызды. Біріншіден, тұрмыстық зорлық-зомбылық туралы білсек, уәкілетті органдарға хабарлау керек. Зорлық-зомбылыққа жол бермеу мәдениетін қалыптастыруымыз керек. Ал прокурорлар жазаны қатайту арқылы ғана қылмыстық зорлық-зомбылыққа тосқауыл қоямыз десек қателесеміз дейді. Себебі оның материалдық, психологиялық және моральдық зардабы ауыр екенін айтады. Сондықтан қазірден бастап балалардың санасына тұрмыстық зорлық-зомбылықтың қайғы қасірет екенін ұғындырған абзал дейді. Себебі сана өзгермей зорлық-зомбылық тыйылмайды, ал санаға саңлау түсіретін ол отбасы. Сондықтан мамандар отбасы институтын күшейтіп, жанұя жылуына басымдық беру керек. Ең бастысы отбасы құндылығында ұлттық тәрбие мен өркениет талаптары ескерілу қажет деген пікірде. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, 24 кезе, Түркістаннан. Өндірісті роботтандыру арқылы өнім көлемін 4 есе ұлғайтуға болады. Ал шығынды 5%-ға қысқарта аласыз. Бұл туралы Digital Алматы 2024 форумында шетелдік сарапшылар айтты. Мамандардың есебінше, былтыр әлемде 550 мыңнан астам өндірістік робот іске қосылған. Соның тең жартысы көршілес Қытай елінің үлесіне тиеді. Жер көлемі бойынша әлемде 9-шы орын алатын Қазақстан үшін де өндірістік роботтарды іске қосу маңызды. Бұл бүгінгі уақыттағы бәсекеге қабілетті болудың негізгі шарты. Форумда өнімділігі жоғары робот дәнекерлеуші таныстырылды. Сарапшылар жоғары оқу орындарында техникалық мамандыққа басымдық беріп, роботизация саласын терең оқыту керек дейді. Қазақстан үшін өндірісті роботтандыру өте қажетті және тиімді. Қазір зауыттар мен фабрикаларда білікті мамандар жетіспейді. Осы мәселені робот арқылы шешуге болады. Әрине, роботтар арзан тұрмайды, бірақ ол өзінің құнын ақтайды. Бұл салаға әлемнің назары ауып отырған сәтте уақыт жоғалтпауымыз керек. Қазақстанда өндірісті автоматтандыруға мүмкіндік жоғары. Мұнда жаңадан кәсіпорындар мен зауыттар көптеп салынып жатыр. Сондықтан да жылда мәрі мол өнім алып, экспорт көлемін арттыру үшін міндетті түрде жаңа технология енгізу керек. Ол үшін талантты жастарға қолдау көрсету қажет. Хабар арнасы Хабарлайк жобасын ұсынады. Жүргізушісі Аман Тасыған. Жоба 5-ші ақпаннан бастап көрерменге жол тартады. Late Night Show форматындағы ойын-сауық шоуы түнгі сағат 22:30-да тікелей эфирде көрсетіледі. Хабарлайк бағдарламасында қоғамда жалпы әлемде болып жатқан жаңалықтар басты тақырып болады. Елді елең еткізген оқиғалар күнбегін әңгіме өзегіне айналады. Жоба ойын сауықпен қоса ақпараттық бағытты қамтиды. Яғни жұртшылыққа жаңалықты ресми көздерге сүйене отырып, әзілшіні аралас жеткізеді. Қазір эфир алдындағы әзірлік жұмыстары жүріп жатыр. Біздің бұл бағдарламадағы ең басты нәрсеміз сол актуалды нәрсені пісіріп, уақытында халыққа жіберу. Негізі бұл ойын сауыққа қатты негізделген емес. Бағдарлама ақпараттық ойын сауықтық бағдарламасы. Яғни келген қонақпен көп бағдарламаларда шыны керек тек ойынмен болмаса күлкімен ғана шектеліп кетсе, біз сол қонақ арқылы жалпы еліміздегі ақпараттарды жеткізуге тырысамыз уақытында. Бағдарламаның тізгіні теле жүргізуші Аман Тасығанда, бірақ ол шоуды жалғыз жүргізбейді. Онымен қосылып тағы бірнеше мамандық иесі шығады. Әр күні қосалқы жүргізушілер ауысып отырады. Олардың жанры жан жақты, әлеуметтік эксперимент жасайтын пранкеріміз бар, әлеуметтік мәселелерді әзілмен жеткізетін комик, стендапер, қазақтың жанына жақын айт ақын айдары бар. Қалай десек те, уақыт өз адамдарын шығарады, блогер бар, журналист бар, музыкалық сүйемелдеуші, DJ мырзамыз бар. Сондықтан да алты бағыттың басы біріккен тілі жеңіл жүрекке жылы жоба Хабарлайық. Хабарлайық жобасы дүйсенбі мен бейсенбі аралығында 4 күн көрсетіледі. Соның бірі айт ақын айдарына арналады. Оны Асхат Қылышбеков жүргізеді. Айтыскердің айтуынша ақындық өнер қазақ халқына тән. Ол қоғамның күнгейлі көлеңкелі тұстарын өлеңмен өрмек. Өлеңмен айтсаң өтімді болатын тұстары болады. Сондықтан да осы әдеби ортаның әдеби қауымның талап тілегін ескеріп, осы хабарға ұлттық бояу қоссам деген үмітім, ниетім бар. Қазақтың шапаны мен қазақтың домбырасы менен бір ақының сау болса тілмен жағы бар халықтың айтылар мұңмен зар дегенде халықтың мұң зарын талап тілектерін өлеңмен жеткізетін боламын. Жаңа жоба 5-ші ақпан күні сағат 22:30-да тікелей эфирде шығады. Ұзақтығы 50 минут. Кешті мазмұнды көңілді өткізуді қаласаңыз, хабардан хабар лайықты көріңіз. Қарлығаш Қайпекова, Әбен Нарынбаев, 24 кезет, Алматыдан.
Әзірге осы жаңалық күтіңіз.